Шахарда 280 орындық заманауи балабақша ашылды. Сапасы мен сәні келіскен ғимараттың салтанатта ашылуына облыс әкімі Махамбет Досмухамбетов арнайы қатысты. Мейрам күні ұйымдастырылған елеулі іс-шара туралы Гүлфани Хамзи тарқатады. Водников елді мекенің тұрғындары үшін бүгін қуанышты күн. Соңғы жылдары мұнда халық саны артқан. Жақын маңда балабақша болмағандықтан, ата-аналар балаларын қалаға тасымалдауға мәжбүр еді. Көптің көкейінде жүрген арман айтулы мерекеде жүзеге асты. Нақтысы сол, заманауи үлгідегі балабақша пайдалануға берілді. Облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов бастаған билік өкілдері жаңа ғимаратпен етене жақын танысты. Бүгін бірінші маусым балдарды қорғау күні тәуелсіздіктің 30 жылдығын аясында осындай бір керемет тарту болып жатыр. Бір құтты болсын деймін. Енді ол болашақ, біз болашағымыз балдарымыз десек, оларға бір жағдай істеуге біздің міндетіміз. Сондай балабақшаларымыз салынып жатыр, мектептер салынып жатыр. Ол деген не? Ол деген балдарымызға етен тәрбие алуға, білім алуға, жағдайын жасарту бағытында жасалатқан жұмыс. Екі қабатты ғимарат заманауи жабдықпен толықтай қамтылған. Бала қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында бейне бақылау жүйесі де орнатылған. Айта кеткен жөн, балабақша құрылысын өңірдегі белді мұнай компаниясы игілік ерікті әлеуметтік инфрақұрылымдық бағдарлама аясында салды. Жалпы ауданы 2900 шаршы метр. Бүгін қаршымызда шек жоқ, бөдіне қалында, зәуілі мұрандай, екі қатарда садик салып беріп жатыр, сұңқар атты. Бала шағамыз бен ауыл тұрғындарымыз бен түгел келіп жатырмыз. Облыс бойынша 18 мыңға жуық бала бөбекжай кезегінде тұр. Демек, балабақшаға деген сұраныс әлі де жоғары. Жалпы облыс бойынша біздердің жоспар бойынша 5 жылда 53 балабақша салуды біздер жоспарлап отырмыз. Биылдың өзінде 11 балабақшаны құрылысы жүріп жатыр. Соның біреуі осы Водников елді мекеніндегі балабақша құрылысы қазіргі таңда аяқталып, біздер іске қосып отырмыз. Бұл Водник елді мекенінде бұрын соңды балабақша болған жоқ. Бұл елді мекендегі балабақшалар, көрші елді мекендердегі орналасқан балабақшаларға барып жүретін. Қазір енді осы мәселе толықтай шешілді. Бұдан өзге өңірде тағы 10 балабақша салынып жатыр. Оның бәрі осы жылы халық игілігіне берілмек. Гүлфани Хамзи, Атырау арнасы.